Егерде Құран Құдайдың сөзі екеніне күмәнданып сенбей жүрген болсаңыз, онда тура адреске келдіңіз. Қазір мен сіздерге Құран Құдайдың сөзі екенін 2 минутта дәлелдеп беремін. Уағызсыз Құран түсіндіремін. Part 18. Құранда темір жайлы аят бар екенін барлығымыз білеміз. Құранда темір жайлы жазылған ең бірінші аят түнгі саяхат сүресінде жазылған. Аяттың мағынасы: тасқа немесе темірге айналыңдар делінген. Құранда темір жайында жазылған тағы да аят бар. Саба сүресінде. Ол аятта біз Дәуітке темірді жұмсарттық делінеді. Ал темір қандай уақытта жұмсарады? Әрине балқыған кезде жұмсарады. Ал енді ең қызықты жеріне келдік. Құрандағы сүрелерді кезекпен алғанда темір жайлы жазылған ең бірінші аят пен темірді жұмсарттық деген аятқа дейін, яғни екі аяттың ортасында тура 1538 аят бар. Дәл қазір барлығымыз ChatGPT-ді ашып, темірдің балқу градусы қанша деп жазып көрейік. Қанша шығады? Тура 1538 градус шығады. Яғни Құрандағы темір жайлы алғашқы аят пен біз темірді жұмсарттық деген аяттың ортасында тура 1538 аят бар. Жақсы, мен сіздерді түсінем. Бұл жай ғана сәйкестік деп ойлауыңыз мүмкін. Ал енді тағы да мән беріп мұқият тыңдаңыздар. Құранда күміс жайлы жазылған ең бірінші аят Әл-Имран сүресінде жазылған. Аяттың қысқаша мағынасы: алтын мен күмістен жиналған қазыналар дүние тіршілігінің өткінші қызықтары ғана делінген. Ал Құранда күміс жайлы жазылған ең соңғы аят Тәубе сүресінде. Мағынасы: қиямет күнінде алтын күмістер тозақ отында қыздырынады делінген. Ал енді тағы да ең қызықты жеріне келдік. Құранда күміс жайлы жазылған ең бірінші аят пен күміс қыздырынады деген ең соңғы аятқа дейін тура 962 аят бар. Ал енді тағы да ChatGPT-ді ашайық. Күміс қанша градуста балқиды деп сұраңыз. Сізге 961.8 градуста дейді. Содан кейін түзетеді де округлять еткенде 962 градус деп айтады. Егерде Құранда бір нәрсе тура келген болса, онда кездейсоқтық болуы мүмкін дер едік. Бірақ Құранда темір мен күмістің, яғни екі заттың балқитын нақты градусы жасырынған. Сіз примерно болжап, яғни аяттарды келістіруге болады деп ойлайтын шығарсыз. Бірақ Құран бір күнде түскен жоқ қой. Құран 22 жыл, 5 ай, 14 күн бойынша кезек-кезек түсіп отырды. Ал темір мен күмістің балқитын нақты градусын тек 1948 жыл ғана ашты. Байқадыңыз ба? Кездейсоқ болып қалуы мүмкін деп айтатын ештеңе қалмады. Бірақ тек бір нәрсе ғана қалды. Темір мен Құранның жаратушысы бір болып қалуы мүмкін емес пе?